Қорқыт ататындағы Қызылорда мемлекеттік университеті, қазақ тілі мен әдебиеті және журналистика кафедрасына қарасты КЕЛ 19-1 оқу тобының 9 мамыр ұлы жеңіске 75 жыл толуына орай ер есімі ел есінде атты онлайн тәрбие сағаты. Ұлы Отан соғысы елімізге төнген ең ауыр күндер болды. Жеңіс, жеңіс деген сүйіншілеген дауысты адамзат баласы соғыс басталғаннан бері 4 жыл 1418 күн мен түн тағатсыздана күтті. Соғыс барды шоқ етті, тауды құметті. Салқыны сұрапылға созылған бұл соғыстың аяқталғанына міне биыл 75 жыл. Осынау 30 жылдарды бүгін тарих қойнауына аттанып барады. Келер ұрпаққа естелік ретінде айтылып келеді. Бірақ ешкімде, ешқашанда, еш нәрсені ұмытпақ емес. Ұлы жеңіс күні құтты болсын. Міне, ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойы кезекті көктемнен, шуақты күннен қарапар келіп отыр. Я осынау ұланғайыр даламыз мені бастан кешірмеді дейсіз. Не бір төңкеріс, не бір көтеріліс, не бір жеңіс пен жеңілісті қызықпен қиындық өткерді емес пе? Ата бабаларымыздың осындай ерлігінің бірі Ұлы Отан соғысындағы жеңіс. Ұлы Отан соғысының жеңіспен аяқталғанына бірнеше жыл болды. Бұл сол кездегі кеңес халқының ержүректілігі мен қайсарлығын өзінің биіктерін паш ететін тарихта мәңгілік қалатын күн. Бұл күнді соғыстың алғы шептерінде қайсарлықпен шайқас жүргізіп, ерліктің ерен үлгісін көрсеткен ардагерлеріміз, сонымен қатар тылдағы қажырлы еңбегімен жеңісті шыңдаған станоктың қасынан егін даласында күн түні мал бағып тынымсыз жұмыс істеген жұмысшылар, ауыл адамдары жолдайды. Біз бұл күнді ешқашан да ұмытпаймыз. Түнерген қара аспанда атылы боп, мерт болды қанша солдат шапыры боп, зар жылап ана қалды бала қалды, соғыстан жапа шекті жақыны көп. Жеңіс бізге дәл сондай жолмен келді, тым ауыр ойға салды көргендерді. 9 мамырда жеңіс келді, шығардық емін еркін термен демді. Ал қазір қырандаймыз көктегі біз, жан қиған әскер біздің оттегіміз. Бар қазақты қуантып келіп тұрған бұл біздің 75-ші көктеміміз. Қонған Ұлы-отан асқар таулары, өзен көлдері, жаныма қымбат Ұлы-отан. Қазақтың елі, қазақтың жері, береке қонған Ұлы-отан асқар таулары, өзен көлдері, жаныма қымбат Ұлы-отан.